Assalomu alaykum. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Жуырда бүкіл дүние жүзін дүрсілкіндірген үлкен оқиға болды. Ол осы Англияның хаккерлері Шығыс Түркістанның, яғни Шыңжаңның интернет базасынан хаккерлік жолменен онда қамауда отырған қалың Шығыс Түркістандықтардың фото видеоларын алып шықты. Оның ішінде ең үлкені 70 пәлен жаста, ал ең кішкенесі 13 жаста болды. Тіпті үлкен ересек адамдардың ерапайсыз дәу сыртқы киімдерін, шапандарын кигізіп қойып, балалардың өзін фотоға түсірді. Ал бүкіл адамдардың түскен фотосынан олардың қолы тіпті білегі иығына дейін шандылып, маталып байланғандығын байқауға болады. Бұл Қытайда кәдімгі мынау террористікке қарсы күресте олардың пайдаланатын кәдімгі шандып матау дейтін өздерінің бір тәсілдері бар. Анау жолбарыс орындық дейтін орындықты отырғызып, алдыңда жаңа тақтайға екі темір тақтайға екі қолың тобығың, бірақ кісенделеп екі қол бел сан барлығы жаңағы темірменен құрсауланады. Осындай орындықта тәуліктеп отырғызып, бұл енді Қытайдың жаңағы сұмдық жауыздығы. Енді осы фото жарияланғаннан кейін шетелдік медиалар менен өте көп сұхбат алды. Мен оның браузына жауап бердім. Енді бюджетті менің айтайын дегенім, Шығыс Түркістан мәселесі осығанға дейін халықаралық назарына жетпеп кетті. Факты әлі жеткіліксіз бе? Біз әлі дүниені сендіре алмай жатырмедік. Анығында дүниеге факт жетіспей жатқан жоқ. Мейлі бүгін Англияның хаккерлері бүгін 10 мың фотоны алып шықсын, ертең 20 мың фотоны Американың алып шықсын, ары күні 30 мыңын француздар алып шықсын, бұл жерде дәлел жеткілікті. Дәлел әлде қашан жеткілікті болды. Ендігі мәселе батыс елдерінің Қытайға деген позициясында ғана. Сондықтан мынау көп адамдар Қытайдағы қамаудағы қазақ ұйғырдың мәселесін шешуде жұрт бір нәрсені көздері анық жетіп ойлау керек. Бұл таптаза батыс пен Қытайдың ортасындағы, Еуропа мен Қытайдың ортасындағы, Америка мен Қытайдың ортасындағы үлкен саяси ойын. Бұл ойында біз Америка мен Еуропаға керек кезімізде біздің дәлелдеріміз олардың Қытаймен сөйлесетін қаруы болады. Ал біз керек болмасақ, олар мәселені соза береді. Бұл таптаза Еуропа мен Американың Қытаймен сөйлескендегі саяси бір құрал ғана. Иә, адамдық құқық деген бар, сонымен айналысатын ұйымдар бар. Біріккен ұлттар ұйымының арнайы адамдық құқық комитетінің жоғары лауазымды басшысы осы жуырда ғана Қытайға барып келді. Бүкіл дүние жүзінде конгресстерде әрбір мемлекетте адамдық құқық ұйымдары, үкіметтік емес ұйымдар, адамдық құқық комитеттері бар. Американың конгресінің өзінде арнайы Congressional Executive Commission on China деген бар. Яғни конгрестік құқықтық Қытайға қатысты комиссия деген бар. Бірақ бұл жерде бір нәрсе маңызды. Дәлел жеткіліксіз бе? Олар сенбей тұрған жоқ. Олар сеніп тұр. 100% бүкіл дүние жүзі біліп тұр. Бүкіл әлем біліп тұр. Дәлел осы уақытқа дейін қаншама дәлелдер қашып келгені бар, қашып шыққаны бар, лагердің тірі куәгерлері бар. Біз дүние жүзіне қазақтар дәлелдеп тастадық. Мәселе бұл саяси ой. Саяси ой. Енді 100 Сайрагүл қашып шықса, 100 Қайша Ақан, Қастер Мұсахан, Мұрагер Әлім, Тілек Тәбәрәк, Бағашар Мәліктен тағы мыңы қашып шықса, дүние осы қалпында тұрады. Ойбай, мына қашқан қазақтың саны жетеу болыпты деп, алтыдан жетіге өсіпті деп Америка
Kıtay'da kısa koymaydı. Oybay 7'den 8 gösüptü deyip Amerika Kıtay'dan saudasını toktata koymaydı. Bu yerde lükön sayasi oyundu. Yani iki nersen adamlar logikalı tırgıdan oylaydı. İki nersen. Dəlil jetkiliksiz miydi? Dəlil əlde qaşan jetkiliksiz. Osınğan seniniz dəlil əlde qaşan jetkiliksiz. Тіпті Америка бастаған, Еуропа бастаған қаншама ел бұны геноцид деп әлде қаша мойындап қойды. Кетіп бара жатқан кезде Трамп мойындады, Майк Помпео мойындады, сонымен қатар батыстық елдердің барлығы дедік бұны геноцид деп мойындап қойды. Енді қызығы, Трамп үкіметі кетіп бара жатып, адамды құқықты бірінші орынға қоятын. Adamda hukuk meselesin o kaşandı Amerika koğamda birinci mesele yapıp götürürdün demokratlarga yani Biden birliğine bir doptu teyip verip gitti. Trump öz gezeginde onu şişken yok. Trump sözlü sağışa. Kıtay menen o sauda soğusunca sağır. Kedendik sağlıktı köbeytti. Kedendik sağlıktı. Bırak kedendik sağlıktı köbeytip Şınjan'nın mahtası menen pomidor önümlerine tiyim salıp oturup o өзі кетуге, осы үкіметін тапсырып беруге шақ қалып отырып, Байденнің үкіметіне бір допты тастап кетті. Ол не? Шыңжан акті, ұйғыр акті, яғни мәжбүрлі еңбек акті деген акті қол қойып заң қып қабылдап кетті Америка тарихында. Онда не? Қытайда осы шығыс түркістандықтарды мәжбүрлі еңбекке салады, осындай адамды құқық қорғау керек анау. Байден үкіметі ол заңды күшін жоя алмайды. Бірақ Байден үкіметі билікке келгенде қайтты. Ресей ғана Американың қаупы Қытай біздің саудадағы бәсекелесіміз деді. Қытайға салған көптеген тиімдерді алып тастады. Электрондық ақшаны қалпына келтірді. TikTok, WeChat-ты қалпына келтірді. Қытайдың бүкіл жарнамалары қайтадан қаптады. Неге? Қытаймен әріптестік деп. Ал Ресеймен соғысты бастап, Украина екі орта дұрысталған ең бар. Ресейдің жау болуға татымайтындығын білгеннен кейін барып, енді қайтадан Қытайдың айналасын қаза бастады. Жапонмен, Кореймен одақтасып, Тайванға қару беріп, Тайванға соғыс ашса біз қарап тұрмаймыз деп, міне осындай әңгіме айтты. Ал бұл жерде Трамп үкіметі неге кететін соңғы кезінде ғана бұл допты тепті. Ал оғынға дейін бұл допты олар неге ертерек қолға алмады. Яғни бұл жерде үлкен аса маңызды нәрсе бар. Трампқа да Байден үкіметіне Қытаймен тым жаңағы саудадағы әріптесіміз дейтін Байден үкіметіне ойын ретінде мәсаған деп бір қиын теманы тастау керек. Ал Байден үкіметі бұл баста бұл акітке қарсы болып, мәжбүрлеудегі акітіне сол Нэнси Пелосидің өзі қарсы болып. Нэнси Пелоси неге қарсы болып? Себебі Америка экономикасында Американың олигархтарының Қытайдағы салмағы өте жоғары, мақта, киім-кешек өндіріс, IT саласы, машинаның бөлшектері, басқа да тұрмыстық бұйымдар, қысқасы киім-кешекке дейін тұтасымен олар Қытай арқылы ақша жасап отыр. Міне, енді Нэнси Пелоси Қытайға қарсы бұл заңды іске асыра ма? Жоқ, себебі жаңа оны қаржыландырып отырған олигархтар енді қайтеді? Оны көкөтай тоқтай болды. Әңгіме қайда жатыр? Яғни бұл арада қаржы, ақша, сол саясаткерлерді қолдап билікке алып келіп отырған қаржылық топтар. Мысалы, Нэнси Пелоси ешкімнен көк түйін алмай билікке өзі сақ етіп келе қойған жоқ. Сақ етіп келе қойған жоқ. Бұл жерде ол кәдімгі солардың қаржыландыруменен, қанша қаржыландыратынын біз білмейміз, сондай менен ол билікке келіп отыр. Осыны екі бастан түсіну керексіздер. Ал Нэнси ол заңды өткізбей қойғаннан кейін бүкіл журналистер жазды. Ол қытайшылана мұны деді. Ол ақталды. Мен Пекинде қырғын болғанда ең алғаш сол плакат көтеріп Пекинге бара салғанда шығып, содан қытайлар мені жек көреді деп ақталған. Бірақ бұл жаңағы мәжбүрлі еңбек заңына қол қойылып кетуінің
басты себеби биздин казактардын сол лагерде жумуш дегендик туралы нактылуу дамилдер. Ягъни акчасыз, айлыксыз жумуш дегендик туралы Гүлзира Өлхан, Дина Нурдубай сыякта тагы башка өтө көп, өтө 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 көп. Бул жерде атын атамаган азаматтар ренжимеңиздер. Бүкүл казактар мажбурлуу эмгек тууралы эң сумдук далилдерди көрсөттү. Ал натыйжесинде онун баарлыгы бул Казакстан уйгурсун деп айтып турган жок, бул Чыгыш Түркістан, Шыңжаң. Энди Америка мың жеринен жаңагы орусту өзүнө багыт кылып коюп, жаңагы нысанага коюп, Кытайга экономикалык жагынан Кытай менен одактасамыз деп жаткан кезинде алдыда Си Цзиньпиннин Байден өкмөтүнө жасаган кысымы күчөйдү. Себеби Си Цзиньпин ол былайша айтканда эгер өз өтүрүгүнө өзү сенип калган бир өтүрүкчүлөр болоду го, айта берип өз өтүрүгүн. Психологияда да сондай ауруну айтады. Кадимги өз өтүрүк айтып, эң соңунда өз өтүрүгүнө өзү сенип калган. Анан баягыдагы эртегилерде де бар го жанагы эки көзүн алып кеп саткалы отурган жанагы көзө сатуучу. Анан кумдан куюп кадимги ыдыс жасап, аны отка кактап кадимги суу куятын, жанагы неше түрлүү тамак салатын аспапты көзөдү. Сол эки көзүн сатсам, оган тагы акчасына зат алып, төрт көзү жасап, аны сатсам, аны сатып, анын акчасына сегиз көзү жасап, аны сатсам, содан 16 болсо, 32 болсо деп кыялдайды го жанагы көзү саткыч. Содан байысам, дүкөн алсам, ол эки дүкөн болсо, одан 10 дүкөн болсо, одан 20 дүкөн болсо, каланын жартысы меники болсо, бүкүл каланы алсам, сосын вазир маган кызым берсе, содан кийин ол кызым маган кожайын байеке насуусун шибаңызчы дегенде кет жары деп әгіні бір тепсем, вазирдин кызын бір тепсем шіркін ай деп жаңа көзө сатуушу ыстык күндө кыялдап басынан күн өтүп сөйтип кыялда вазирдин кызын бір тептим дегенде ана алдындагы эки көзөсүн теуіп жүрөттү дейтин бір арабтын аңызы бар. Сол жаңа кыялдаган сыякты Си Цзиньпин сөйтип кыялдайт. Себеби Си Цзиньпиннин анау арсылдак каскыр дипломатия деген булар Чан Лан Вай Жау дейт, ал оны мынау жаңагы арлан дипломатия деп оттаган сөз жаңагы. Ол энди үргүшүк дипломатиясы деп әлдекайда дурус. Сол жаңа Кытайлар кутуруктанып анда тийсип, мында тийсип, анда элдерге катаң мәлімдеме, мына элдерге эскертүү, тіпті оңтүстүк Шығыс Азиядагы көршілеріне сен деген кішкентай елдер, біз үлкен елміз, ұлы елміз дейтін сөздерді де айтып Кытайлар кутуруп, ең соңда дүние жүзінің долларында біз бірінші орындамыз деді. Доллардың кімнің қолында екенін ұмытып қап, содан бұлардың экономикасы асып, халықаралық саясатта орнымыз күшті деп кәдімгі өздерін әлемдік бірінші супер держава сезінгендіктері соншалық құтырған үстіне құтырып, Си Цзиньпин есірген үстіне есіріп, енді алдыда Байденге кеп қатаң жаңа қыспақ салады. Біріншісі Трамптың бүкіл қаржылық жаңағы кедендік салықтарын жоқ қыласың, екіншісі жаңағы нені жоқ қыласың деді, анау мақта помидорға шектеуді жоқ қыласың, үшіншісі жаңағы адамдық құқық заңын күшінен жоясың деп. Заңды жоюға оның шамасы жоқ, ол заң болып қабылданып кеткен. Америкада ол жойылмайды, ол Америка, ол Қазақстанның заңы емес. Бүгін шығарып ертең жойып ешкім білмейтін анау тұңғыш елбасының өзі және отбасына тиіскізбеу дейтін заңдарды адам дендесі білмей өздері қабылдап қоятын ондай заңдар жоқ Америкада. Сонымен қайтеді, Трамп жынданады, Трамп қыспаққа алынады. Ал өстіп тұрған кезде алады да сол Си Цзиньпинмен ерегес күшейіп, демократтардың өздерінің беделі ел ішінде төмендеп, халықтың наразылығы күшейген кезде алады да ары қарай Қытайға қарсы заңға жаңағы қол қоюлар басталып кетеді. Шыңжаң мәселесі қайтадан көтеріле бастайды. Бұл жерде мейлі Трамп үкіметі болсын, мейлі Байден үкіметі болсын, бұл жерде Шыңжаң мәселесі бар болғаны олардың Америка Қытай қатынасындағы бір қолданатын көп құралдарының бірі ғана. Дәлел жететін жеріне жетіп болды, дәлел айтылатын жердің бәрінде айтып болды. Ақпаратқа бір рет айтып болғаныңды 10 рет айтсаң, бүгін Американың ақпаратына, ертең Францияның ақпаратына, ары күні Англияның ақпаратына айтсаң, ол сол ақпаратқа айтылған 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 сайын Шыңжаңдағы жағдай жақсарады екен деген әңгіме тұрған жоқ.
жүрдөмөн акпарат айтылмасы деген эмес. Шама жетсе күнде 100 рет акпаратта жарыялап отуруу керек. Маселе мынанын түйүнүн түшүнүү керекпиз. Я биз де токтосуз күнде акпаратка жарыялап турабыз. Маселе осы Кытай мен Европа, Кытай мен Американын карым-катынасынын ортосунан биз казакка кандай пайдалы нерсе бар сонун түшүнүү керекпиз. Кайткенде казакка пайдалы нерсени истей алабыз. Кайткенде казагымызды олар камамайды, немесе камалган казакты бозотот, немесе мине соңгу кезде казактарды жиберип жатыр. Биз де Америка оюн ойнойт, Кытайда оюн ойнойт, биз де оюн ойноо керекпиз. Осы оюндардын нәтижесинде бизге тек казагымыз аман болса сол жеткил. Я. Кадимги оюн. Кадимги оюн. Унатсаңыз да, унатпасаңыз да оюн. Оюнда кейде шегинесиң, кейде жылжыйсың, кейде алдайсың, кейде бугунасың, кейде шабуулга чыгасың, кейде катаң мәлімдеме таратасың, кейде эскертүү жарыялайсың, кейде кайтесиң, казагымды босат, сен токтосоң, мен токтойм дейсиң. Бадыраң көз, сен тегмесең, мен тегмедим. Биздин максат жер эмес, биздин максат казакты тири сактап калуу, аман сактап калуу. Бул менің ойымды енді түсіндіңіздер ма? Америкаға көбірек жыласақ бәрі шешіледі екен. Еуропаға көбірек жылап жіберсек бәрі шешіледі екен. Деген бекер сөз ол. Я, жетіп болды жететін жеріне. Айтылатын жердің бәрін айтылып болды. Мен айтылмасын деп тұрған жоқпын. Айту керек. Бірақ мәселе кіммен айтуда? Қандай жерде айтуда? Далай лама 60-та 70 жыл айғайлап, бәлем миллион тибетін қырғыздырып алды. Ең соңда еңіреп жылап, мен Тибеттің автономиясын талап қылайын дегенге бар. Неге? Тәуелсіздікті талап қылам деп жүріп, Тибеттің қырғыздырып алды. Себебі ешкім Далай ламаға 1 миллион әскер беріп, миллиард доллар беріп, сен барып Тибетті саған азат қып, саған сыйлыққа алып береш, подарка қып береш, саған мәс сыйлық, саған сюрприз деп Тибетті Далай ламаға берген жоқ. Ешкім ешкім үшін 1 миллион әскер беріп, ешкім ешкімге сыртынан мемлекет құрып бермейді. Және ешқандай мемлекет сенің шетелде миллион рет ту көтеріп алып айғайлап ереуіл жасауымен құрылмайды. Мемлекет деген қантөгіс соғыспен келеді. Ал айғайлап ереуілмен мемлекет құрған тарихта ешкім болған жоқ. Мемлекетті құру үшін оның саяси, тарихи шарт жағдайы, халықтың сапасы, орайы, халықаралық жағдай, сені жаулаушы, қолданушы, сені отарлаушы халықтың қирауы, оның империясын тасталқан болуы өте көп факторлар керек. Және сол мемлекетті құрылған мемлекетті ұстап тұратын халықаралық шарт жағдай саған лайық па? Мысалы жоңғар қынадай қырып қазақтар әбден әлсіреп тұрғанда әлсіреген қазақты Қытай мен орыс екіге бөліп ала қойды. Міне сол орыс жаулағаннан ақ орыстың жаулығы, ол ақ орыстан кейін қазақтар енді тәуелсіздік алып алаш орданы құрып, алаш орда автономиясын құрып отырған кезде қызыл орыстар келіп жаулады. Ойбай совет одағына кіресіңдер, кез келген уақытта одақтан шықсаңдар рұқсат деп алдап сулады деп одаққа қол қойғызтып алды да ең соңында қынадай қырып салып отырды. Міне халықтың сапасы. Ал сол кезде Латвия, Литва, Эстониялар қайтты. Міне екінші дүниежүзілік соғыстан кейін орыстың одандығына түскен тұтас шығыс Еуропа қашан азат болды? Шығыс Еуропаның тарихы бізге үлгі. Тұтас екінші дүниежүзілік соғыстан кейін шығыс Еуропа тұтас орыстың боданы болды. Сондықтан бұл жерде халықаралық шарт жағдай бар. Тұтас шығыс Еуропаны, тіпті Германияның жартысын орыстардың темір табанына салып беріп қойып, Еуропа мен Америка қарап тұрды. Орыстардың темір табанына салып беріп қарап отырды. Оспан батырды қараптан қарап, Қытайдың ұстауына қарап беріп қойып, Еуропа мен Америка қарап отырды. Тұтас Қытайды коммунистердің жаулап алуына қарап тұрды. Тұтас шығыс Еуропада коммунизмнің іске асуына Еуропа мен Америка қарап тұрды. Неге? Сол үшін демократтар коммунистерге бүйрек бұрады. Сондықтан мына жерде қазақтар тағы бір 10 мақала жазылғаннан, тағы бір 100 телевизорға 100 шыққаннан, мына бір топ қазақтар мынау жаңағы
көктүү көтөрүп байгайлагыш уйгурлардын уюмдарына барып айгайлагандан казакка жакшылык келет экен деп ойлома. Казакка жакшылык тек гана адамдык укукту көтөрүүдөн. Менин казагымды босат, казагымдын адамдык укугун босат. Сен казакты кыйнамасаң, лагерге каммамасаң, мен де сага ары карай аңгым айтпаймын дейтин принциппен гана биз казактарыбызды босата алабыз. Топ-топ болуп уйгурлар Түркияга ушак менен ушуп барганын көрдүңдөр мү? Жок. Топ-топ болуп уйгурларды босатканын көрдүңдөр мү? Жок. Топ-топ болуп казактар ушак менен ушуп Алматыга келип жатыр. Казактарды лагерден босатып жатыр. Казактарды шетелдеги туугандарың менен кабарлашсаңдар болот деп айтып жатыр. Олар катты саясат колдонса, биз мына жактан каттай келебиз. Олар казакка жумсак саясат колдонса, биз мына жумсак саясатыңды дурус көрөмүз деп айтабыз. Биз Кытай менен ит пен мысык сыяктуу оюн ойноп отурабыз. Ал энди аяк астынан бир топ туу көтөрүп, эреул аркылуу шетелди айгайлап жүрүп территория сурайбыз дейтиндер, олар бир адамды азаттыкка, бостандыкка чыгарыппа? Жок. Сондуктан казактар саясий сабатты болайык. Мен бул жерде уйгур халкын жамандап отурган жокмун. Я, олар да басын тауга тас куруп жатыр. Олар да дүйнө жүзүндө дал азыр эң катты кырылган, эң катты азапта, тепти улт ретинде жойулуп кетүү кауп төнүп турган халк. Олар азыр дал азыр 2-чү дүйнөлүк согушта фашисттик Германия кынадай кырып жаткан, фашисттик Германиянын кынадай кыргыны сурап жаткан еврейлер сыяктуу кырылып жатыр. Уйгур халкы миллиондан жойулуп кетүү калпында тур. Бул бейне 21-22 2,5 миллион казак кырылганы сыякты, 31-33 4,5 миллион казакты кырып тастаган сыякты, 36-37 жыл бүкүл казактын интеллигенциясынан 20 миңин кырып тастаган сыякты, 31-33 2,5 миллион украин орустардын кырып тастаган сыякты, 41-45 бүкүл биздин эр азаматыбызды согушка айдаган сыякты. Бул бүт бирдей нерсе. Мен уйгур халкына жаным ашыйды. Олардын тагдыры биздин тагдырыбыздан да кыйын болуп тур азыр. Бирок азыр бизге кереги казактарды аман сактап калуу. Ал аман сактап калуудун жолу жумуртканы тас курсаң да жумуртка сынат, тасты жумуртка курсаң да жумуртка сынат. Ал биз империялардын ортосундагы саясий оюндун курбаны болуп кетпей, казагыбызды аман сактоо үчүн Кытай менен Бадыранкөз сен тегмесең мен тегмеймин деп олардан тек адамдык укукту талап кылганда гана казагыбызга пайдалы. Өзүң түрмөдөн чыгып алып, өзүң эркиндикке, азаттыкка чыгып алып, артыңдагы казагыңды ойломасаң, саясий сабатсыздык истесең, сенин казакка пайдаң эмес, зыяның тиет. Бизге казакты тири сактап калуу, эркин сактап калуу, тепти Кытайдын өзүндө жасап жаткан казакка Кытай эндигер тийсе алмайтын калга акелүү. Маалым бир деңгээлде натыйжага жеткенде сол деңгээлди сактап туруудун өзү тактика. Согушта үнөмү алга шаба бермейсиң, кейде согушта токтойсуң, дем аласың, кейде шегинесиң, кейде мынаны мен саган берем, сен аны маган бересиң деп жауың менен саудаласасың. Кешеги Абылай хан бабамыздын, Кабанбайдын жоңгар менен келиссөздү жасап, Сүршүт менен да келиссөз жасап, согушатын кезде согушуп, кырылсатын кезде кырылысып, умрага келетин кезде умрага келетин себеби сол согуштун тактикасы. Өмүр сүрүү деген алыс жумуш. Ал өмүр сүрүү үчүн акылдуу бол. Колуңда эч теңкең жок. Мен бактырмын деп ал арыстан менен жолбарыс менен алыса берсең өлөсүң. Тактика керек, каруу керек, убакыт керек, орай керек. Өз күчүңдү шамалай бил. Сонда гана мына зулумдукту жеңе аласың. Жана халкаралык үлкөн геосаясий оюнда, үлкөн геосаясий оюндарда орайды колдон жибермөө керекпиз. Бизге казактын амандыгы биринчи. Дәлел факты жеткиликти. Енді тек біз Кытайдан осы қазақтарымызды аман құтқарып қалу және Кытайда қалған қазақтың өз сөздерде аман жасасын десек, біз адамдық құқық дейтін принциптен таймауға тиіспіз. Әрине, кім көтерсе, ол көтерсін бұл тақырыпты. Адамдық құқық ұйымдарымен ғана жұмыс жасауға тиіспіз.